Программалауда инкапсуляция деген термин бар. Encapsulation. Бұл не және қалай жұмыс жасайды? Бұл дегеніміз қандайда бір дүниенің реализациясын жасыру негізгі философиясы. Бұл әрине өте түсініксіз, әсіресе бірінші рет тыңдаған адамға. Ол қалай жұмыс істейді? Мына жерде міне real life example примерлер бар. Соның ең қарапайым көлік. Көлікте мысалға тормоз бар, жүру керек ол, оның движогы бар, ішінде скорсы бар деген секілді. Бірақ біз оның бәрін көрмейміз. Көліктің мысалы капотында движок, бәрі әртүрлі цилиндр, бәрі соның ішінде тұрады. Адамға ол керек емес. Адамға керегі тек қана скорс көтеретін, педаль, руль деген секілді. Программалауда да дәл сондай. Мынаны мысалға бізде класс жазатын болсақ, бұларда осындай методтар болады. Бұның ал бізге мынаның ішінде движоктың қалай жұмыс жасайтынын түсініп керек емес. Тағы бір мысал, мынау банкомат. Банкоматтың ішінде мысалға не барын бізге біліп керек емес. Оның ішінде бізге картаны салғаннан кейін картаны оқиды, оқығаннан кейін оны тексереді, қанша ақша бар ішінде, банкоматтың ішінде ақша болатын болса, соны біз жазған сумма бойынша береді. Бізге керегі тек қана цифрды енгізу, пин-код жазу, картаны банкоматқа тығу. Экранда данныйлар көрсетіп тұрады. Бізге керек тек қана осы. Осының ішінде не барын бізге біліп керек емес. Программалаудың жағдайында да бұл дәл солай жұмыс істейді. Мысал ретінде мен мынадай код жазып қойдым. Енді оған өте көп мысал келтіруге болады. Және программалау тілдеріне байланысты. Программалау тілдерінің ішінде мысалы Dart бар, мысалы Java бар. Java-да private, protected немесе public деген бар. Осының бәрі сол encapsulation үшін қолданылады. Protected болса, мысалға тек қана ол сырттан достып ала алмайды деген секілді. Private жағдайында. Жаңа айтып кеткенімде, егер программалау тілінде ондай сөздер болмайтын болса, Dart-тың жағдайында немесе Python-да онда біз оны жасай алмаймыз деген сөз емес. Негізгі философиясы айтқанымдай, кез келген қандайда бір объектінің, мысалы кластың, негізгі реализациясын жасыру. Оны Dart-тың жағдайында істеудің бірнеше жолы бар. Екеу. Біріншісі ол нормальный осында интерфейс қолдану, немесе абстрактный класс. Осы арқылы біз қажет емес методтарды жасыра аламыз. Мысалға, мына жерде мына кодты қарайтын болсақ, бізде notification service бар. Және email notification service. Біз тек қана қажет методқа ғана біз достып ала аламыз. Жаңа банкоматтың жағдайында атай, мысалы send деген. Ал мына жерде execute деген бар. Мен execute-қа мына жерде мен достып ала алмаймын. Бұл бір. Және мен тек қана сентті вызывать етем, оған электронный почтаны мысалға не істеу мүмкін. Электронный почтаны ғана жазам. Және мына жерге электронный почтаны жазам, одан кейін мына метод орындалады. Ал менің жағдайымда мынаның ішінде не болып жатқанын біліп керек емес. Мына кластың ішінде не болып жатқанын біліп маған керек емес. Және ол жасырылған. Және мынаның ішінде не болып жатқанын біліп керек емес. Инкапсуляция дегеніміз осылай жұмыс істейді. Енді екінші тағы бір Dart-тың жағдайында қолданылатын метод, бұл да сол жасыруға негізделген кейбір методтарды мысалға ол осы методқа, мына жерде методтың атауына астына сызық қалдырып кету. Сонда жағдайда біз оған достып ала алмаймыз. Мысалға интерфейсті мынаны алып ұстайтын болсақ, біз notification service дейміз де, мына жерде execute деп тұрды, бірақ оны біз достып алмау керек деген сөз. Егер Dart разработчиктердің арасында андай келісім болуы мүмкін. Егер нижний подчеркивание болса, осындай сызық болатын болса, біз бұны қолданбаймыз еш жерде. Қолдануға болмайды деген сөз. Бұл әрине толығымен жасырмайды. Мысалға Java-ның жағдайында protected private бар, олар мысалға толығымен қорғайды. Бірақ ең дұрыс жолы әрине интерфейс қолдану нормальный түрде. Сонда жағдайда біз осындай инкапсуляция жасай аламыз. Мынау қарапайым мысал.